қайырлы күн оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар сыдықәлі жол бекетіне пойызы жүрерден екі сағат бұрын келіп алыпты билетті де үш жұма бұрын алып қойған жазғы демалыстан бері ауылына барған жоқ төрт ай болыпты келген соң уақытын қалай өткізерін білмей әрі жүрді бері жүрді ақсу ұлттық дәмхана жағында күннің суығына қарамастан сыртта сыра ішкендер құжқұш артық ақшасының жоғы өзіне аян жолға деп арнап алып шыққанына тиісуге болмайды Поезда екі рет жүріп жалғап балуы керек содан ақырғы вокзал жалал абатқа шейін барса тағы бір нәрсе жеп балуы керек болады жоқ одан да жанда түсіп қалғаны қайда ыңғайлы сияқты ол жерден мәдениетке автобус болады ғой сол жерден көпірмен бүргіндіге өтсе керуенге жол жөнекей көлік не такси шығады оларға пұлым барғанда беремін дейді де жаңа жол райкомының жанындағы әпке жездесінің үйіне дейін жетіп алып жолақсын солардан алып береді содан жездесінің көлігіне отырып арқытқа тартып отырады сөйтіп жаңа жылды арқытта күтіп алуға үлгереді өткенде бульвардағы переговордан әпкесімен сөйлескенде әпкесі мұны арқыттағы ата жеткізуге уәде берген олар болса марқасын сойып жас бозасын сүзіп көрші қоланын шақырып өз ормандарынан кесіп әкелген шыршаларын мектеп кезіндегідей безендіріп қойып бұларды күтеді сыдық әлі әкесінің қорбалаңдап дауырығып о бастық балам келді деп алдынан құшағын жайып шығатынын анасының кесе толы суда ұлының басынан үш қайтар айналдырып үшкіріп жататынын ағаларын күте күте қалғып мүлгіп отырып ұйқыға бас қойған інілерінің бірін бірі тұр тұрлап оятып жататынын елестетіп михаил фрунзенің ат үстінде кеудесін керіп отырған айбынды ескерткішіне қарап тұрып өзінше жымиып қойды дзержинский бульварын қысқы шілденің суығы үстіп ағаштар апақ қырауға оранып қалың қарды ауырлаған әлсіз бұтақтар иіле майысып тұр екі сағат екі жылдай болып күттірген бүйірінде фрунзе жалалабад деген жазуы бар поезда пернға келіп аялдады Жүгіде де жоқ сыдықәлі вагонына бірінші болып кірді де купедегі қай орынды иеленерін білмей тұрып қалды бір кезде купенің есігі тарс тұрса ашылып бет әлпетінен ашу ізі байқалған тапал бойлы жеңіл киінген ілмеген манты құлақ жүдеу өңді арық бір жігіт қабат қабат киініп домаланған кемпірді ертіп кірді мұнда жатыңыз деді жігіт кемпірге астыңғы кереуеттердің бірін көрсетіп сәлемдесуге де мұршасы болмай кемпір галошын шешіп әлі сейсептелмеген кір кір матростың үстіне жантай салды көп ұзамай төртінші жолаушының да басынан бұрын ауыр қоржыны көрінді қоржының артынан сақал мұрты үрпиген жүзінен нұры төгілген кәрі басшыға келді сыдық ол кісінің қоржынын алып бірінші қабаттағы екінші кереуеттің астына сала бергені сол еді ол бір ұмытқанын есіне түсіргендей жігітке бұйыра сөйледі жігіт қоя тұр қызым жолға деп бірдемелерді салып жатқан екі жұмыс қылмай соны бірден алып алайық қоржыннан әлденеше нәрсе шықты аппақ дастарқан бүтіндей пісірілген күрке тауық шоққа көмілген мундир картошка сы екі әр түрлі сірлер содан үстел үстіне олардың арасындағы алақанның жартысындай бос қалған жерге қари наполеон коньягының бір бөтелкесін тарс еткізіп қойғаны сол еді кемпір шошып кетті де басын көтеріп не болғанын түсініп андағы шайтаныңның көзін құрт бұл жерде намаз оқитын кісілер бар деп бұрқ қария болса кемпірге таңғала қарады да оның қалжыңсыз айтқанына көзі жеткен соң мұғалімнен именген баладай бөтелкені матрасының астына тыға салды пойыз орнынан ыңырана қозғалды сыдық жүрегі дүрс дүрс соғып ішінен әшірәлінің нарыннан жазған сәлем хатын күңіреніп барады келіңіз бәйбіше келіңдер балалар таныса отырайық деді қария көпедегі үшеуіне кезек кезек қарап қырғызша қазақша араластыра сөйлеп менің атым құдай берді. жамбылдан ары бесағашқа барам қазақпын нағашы апам қырғыз сары руының қызы менің есімім сайфулла ал анамның аты қасиет бәйбішенің баласапасына сапасына қарап жымиып қойды да анам танысқанымыз үшін алғысын білдіріп жатыр деді қалжыңдап бәлекет бейнетіңді алайын анасы ұлына не ұрысып не еркелетіп айтқаны белгісіз әйтеуір орнынан бір қозғалып қойып үн сенің атың ше деді қазақ қария төртінші жолаушыға қарап сыдық әлі о зор ат екен атаң молда болған шығар бұны естіген жігіт шошып кетті әкесі мен анасы атасының молда болғанын қоғанда оқығанын ешкімге айтпа деп құлағына құя беруші сонда бұл қазақшал қайдан біледі деп ол кісіні жақтырмай қарады кел Сыдық әлі, мыналарды сой қария беліне байлаған белбеудегі қыннан тәшкен пышағын суырып алды әумиін сөйтіп олар қолына тигенін жи бастады әсіресе сайфулла мен сыдықәлінің әбден өзегі талса керек қатты кетті бәйбіше әуелі тәтті тоқаштың шетінен бір үзіп алып ауыз тиіп алдына қария сыбаға ретінде сұңған күрке тауықтың төс етінен шымшып алып аузына салды ә ә бәйбіше бұларды қызым салып жатқан күйеу балам қырғыз екеуі мәскеуде парда оқып жүріп Жаңа жылға келе қал деп телеграм ұрыпты келдім жаңа жылға дейін тұра алмадым кетіп барамын екеуі жұмыстан босамайды екен жә міне алты жыл болды балалы болған жоқ кейін дейді баласыз үйде үш күн әрең шыдадым да жолға шықтым ауылда мал бар дегендей кемпірше сайфулла шыдамай қарияны сөзім бөлді кемпір кеткен жеті жыл болды басқа төсек жаңартпадыңыз ба болмады қазір кемпірлер күйеуге шықпай қалыпты мал жан бар ма сөзге сыдық әлі де араласты бар құдайға шүгір. сегіз түйе алпыстай қой бар екі атты алма кезек мінем о ата бай екенсіз ғой сайфулла анасына қарады қырғыз кемпір ала бересіз бе ала берем сонда қанша қалың мал бересіз малдың бәрін берем міне байлық апа ұстау керек сонда аның тұрмыста емес пе тұрмысы бұзылған бәлекет бейнетіңді алайын кемпір шошына сөйледі әкем бұзған ғой анамды тастап кетіп қалған қайда о түнегі де кемпірден басқасы күле қалды қандай шай ішесіз бәйбіше қария кемпірге қайырылды көк шай сіздер ше жігіттер бізге мұналар болады. жігіттер екеуі ақылдасып алғандай банкілерді көрсетті онда жол серке айтыңдар бір көк шай бір бос шәйнек әкелсін хоп ата сайфулла көпенің есігінде жаппай май қолымен шығып заматта екі шайне көтеріп кіріп келді қария ақырын білдірмей сайфуллаға көзімен ымдаған еді ол ишараны әбден үйреніп алған неме екен матрастың астынан коньякты жібеткізіп алып кемпір бір жағынан пойыздың селкілдегеніне екінші жағынан темір тор ыдысқа салынған шиша стаканды ебедейсіз ұстап шайды ұрттай алмай қойды мейлі апа бекетке тоқтағанда ішерсіз сайфулла апасының шайын ысырып қойды ал сіз пәміл шайды ішіңіз ата суып та қалыпты қарияға жымия қарап қойды Шүлдеп қалған ба қария қатарынан екеуін қағып салды да тері бұрқ етті сөйтіп шынтақтап жатқан бәйбішеге үн қатты Е-е, бәйбіше қай самал ұшырып бізбен бірге сапарлас боп қалдыңыз Әй, қайсы бірін айтайын кемпір қайта жайланып отырды мына бір бәлекетіңді алайын балама келдім балдардың кенжесі онды бітіп оқимын деп кеткен бойдан жоқ прикбордан сөйлесіп қояды оған еш көңілім толмайды бауырым езіліп бітті кәмелетке жеткеннен бері күресем Абдрахман балуандай болам деп ноқатқа ошқа тәжіктерге өзбектере күреске кетіп қалады енді мәскеуге кетеді екен ташкенге кетеді екен ләйлекке қашан келесің десем чемпион болғанда дей. енді қашан бұл чемпион болады деп өзім келіп қолынан мықтап ұстап ауылға алып кетіп барамын тәуба күрестің де оқуы болады екен ау сонда оқимын деп әуре болып жүрген жоқ па ой апа қоя тұрсаңыз жазда сөзсіз түрде чемпион боламын сыр спортының шебері болдым ауылға барсам толып кетем қазір вес қуып жүрмін қыстаққа кейінде де баратын едім ғой қария шынтақтай болған сайфулланың басынан аяғына дейін сыпыра көз сыдырып қарады да сұрады әй қанша келіде күресесің 48. сегіз жастықтай етіп атып ұратындай неме екенсің деп жатса оқисың ба ии қайсыда Бәрі бәрекелді балам мен әу бастан сізге әке деп жатсам сіз де балам деп иідіңіз ғой не саған әке болсам болмай ма болады бүйтіп жердің түбінен қатынамайық сіздің ауылыңызға келіп қазы қарда, шұжық жеп күш жинап тұратын едім деп жігіт жұмбақ жүмеспен апасына қадалды ой саған фрунзеңе өзім жеткізіп тұрар едім біз деген күресті білген халықпыз мен де кезінде күресіп көргем қарияның дауысы жарқын жарқын шыға бастады меркіге жеткенде үстел үсті босай түсті отырғандар ас қайырып қария шаппасына ақ орамалмен сүртіп сүртіп қынына салды енді сәл көз іліп алайын пойызда ұйықтағанды жақсы көрем луговойдан өткенде оятып қойыңдар қазағымның даласына қарап барғанды өте атамын. керемет қой әй балуан сен әлгі екінші қабатқа шығып жат қария сайфуллага жатқан кереуеттің үстіңгі жағындағы жатын орынды көрсетті қойыңызшы ата астында апам жатса мен қайтып, қазақ шал оған таңырқай қарады да онда мына әлімен алмасып ал болмайды ата онда мен атамды тепкілейтін болам қапталдан кемпір сөзге араласты бәлекет бейнетіңді алайын қария жастықта басын қоя сала қорылға басты шошып кетіп басын оқыс көтерді де шайының түбіндегі қоюын түбіне дейін сылқ еткізіп алып жатқан бойда қайтадан қуыр ете түсті кемпір ұйықтай алмай жатқан болу керек ара аударылды бері аударылды әлсін әлсін ұлына көзі тоймағандай қарап қояды сайфулла мен сыдық әлі карта тауып дурактың қызығына кірді екеуі кезек кезек бірде ұтып бірде ұтылып отырып луговойдан өткенде, жамбылға кіріп келгенде байқамай қалыпты жамбылға жетіп қалдық түсетіндер дайындалсын купенің есігінен жол серіп бас сұққанда балалардың қолындағы карталары шашылып ақсақалды түрткілей бастады Құдай берді ата тұрымыс, тұрмыс жамбылға келіп қалдық қарияны оята алмай сайфулланың шырпыры шығып кетті пойыз жамбылдың теміржол вокзалына ақырындап келіп бір кезде ауыздығы тартылған жылқыдай күрт тоқтады жамбыл ғой айналып кетейін қазағым ғой құдайберді ақсақал апыл ғұпыл тұра бастады ұйқысырап шәйнегіндегі шайына жармасып еді үш төрт тамшы әрең тамды мен түсейін ой ата апамды ше сайфулла қарияның жүктерін көтеріп жатып оның асыққанына қарамай сұрақ қойды апаңа өзім барам сен қазір мекенжайын жазып бер сайфулла балам малдарымды айдап тікелей ләйлікке, құдай бұйырса мамыр айында жетіп барам қария сөйдеді де бәйбішеге қолын созды жақсы жет қасиет кемпір қарияның созған қолына қолын бермеді бірақ орыннан ізет көрсете тұрды да қош жақсы қалыңыз сау саламат болыңыз деп қоштасты Құдай берді қарияны шығарып салуға сайфулла мен сыдық әлі де шықты бәлекетіңді алайын сен қаяққа кемпір ұлына әрі мүсіркей әрі сұраулы жүзбен қарады атаны шығарып салайық оның өзі де кетеді не дегенмен бір нанды бөліп жеп сапарлас боп қалмадық па кемпір амалсыз терезеге телміріп отырып қалды Пойыз жамбылда он минуттай тоқтайды екен он шақты кісі шамасы бірнеше күннен бері бірге жүсе керек қара волганы дәл перронның үстіне тоқтатып қойып тамаққа толы багажды ашып тастап ырду дырду арақшып жатыр сайфулла барып олардың бірімен құшақтасты да дастарқанға сүңгіп кетті уақыт өтіп әуелі қысқа қысқа сәлден соң созылыңқа шығынған пойыздың дауысы естілді сыдықәлі сайфулланы әп сәтте таппай қалды аласа жігіт ел арасында көрінбей қалды ма деп бейгірекке шығып та қарады жоқ әлгі бір топ адам әлі орнынан қозғалған жоқ бір біріне тіркескен вагондар қозғала бергенде ақырғы вагонға епте ілесіп оның баспалдағында тұрып та мойнын созып сайфулланы іздей берді вагоннан вагонға өтер ауыр есікті күшпен ашып күрсілдеген тамбурларға жалғанған бір вагоннан екінші вагонға өтіп келе жатқанда платформада бір қыз алдын кес кестеп қозғала қоймады абажадай ауыр сөмкесін имейіп әрең көтеріп кіріп адамдар жүретін жерге қоя салыпты аға сегізінші вагон қайда қыз жігіттен іздеп жүрген орнын сұрады жігіт таңғала қарады бұл өзінің вагоны емес пе нешінші купе төртінші бұл біздің купе ғой сыдықәлі бұл вагонның бұл купенің нөмірін үш апта қайта қайта қарап жаттап жүрген жоқ па келіңіз сөмкені маған беріңіз жігіт қыздың ауыр сөмкелерін көтеріп купенің есігін аша бергенде маңдайынан қасиет апашыға келді қайда деді сыдықәліге әрі ашулы әрі жалынышты тігіліп таппай қалдым бір кісілерге жолыққан сыдықәлі ұлым сұрап мазасы қашқан ананың жайын түсініп ақтала сөйледі Қайдағы кісілер болсын сондай көк қырсықта а Қырғыстанның чемпионы болмасам ауылға бармайын дегене. қайтып кеткен екенде. де әкесі де осындай қырсықтығынан бастығымен тістесіп жүріп айтқанынан қайтпай ақыра ажалынан бұрын өлген қасиет апа ауыр күрсінді бәрі үндемей қалды кемпір үшін купенің іші қараңғы түнге айналып күңкілдеп орнына барып мәсісін шешіп матрасының астына қойып шапанын бүркеніп теріс қарап солқылдап жылап жатып қалды сыдық әлі басын көтеріп қарсы алдында жымиып тұрған қызды көріп есін біразға жоғалтып алды алдында байқамаған екен не назар салмады ма қыздың апақ тонына құп жарасқан құндыз бөркі аяғындағы ақ етігі сұлу шырайын одан ары көркем етіп көрсетіп тұр жігіт қызға қарап қарша қыз емессіз бе деді есін жиып сіз аяз ата болсаңыз мен қарша қыз бола берем жақында жаңа жыл Қызда әзіл сөзбен жауап қатты да мен қайда жатам аа деді қазақ қыздың дауысы соншалықты нәзік соншалықты жағымды екен үстіне жігіт фрунзеден жамбылға дейін қазақ қария жатқан екінші қабаттағы бос орынды көрсете берді ал сіз ше мен бұл жерге астына ой аға болмайды мен сіздің үстіңізге жатсам наоборот сіз менің үстіме жатыңыз қыз ішек сілесі қатып күлгенде оның маржан тістері бүкіл бетіне шырай бере жарық жүретті. етті ашық қыз екенсің сыдық әлі сөз таппай қызарған бойда бірдеме айтып міңгірлеген болды қазақтың қыздары осындаймыз пойызда келе жатқан қырғыздың жігіттеріне тиісіп қалмасақ ауылдарымызға жетпей қаламыз қыз тағы жайдарылана күлді оның күлкісі өзіне тым жарасады екен ауылдарымызға жетпей қаламыз дейсің бе иә ағатай ауылдарымызға жетпей қаламыз тиісіп алып содан не қыласыңдар қармаққа ілінгендерін көреміз енді қармаққа жемтігіңіз бар ма балық ұнаса жем табылады қыз тағы күлді жігітке тіке қарады сол арада купенің есігі сарт сұрт етіп ашылып бір әйел мен бір еркек ұзын қысқа болып тізіле кіріп келді арақтың иісі бұрқ етті ой әпке біз сізді іздеп жүрсек еркектің жуан дөрекі даусы ары қарап жатқан кемпірді оятып жіберді Ботан сүйінсің бе кемпір келгендерге таңырғай қарады гүлнұр сен бе сіздерді қай жел айдап әкелді ой әпке баяғы жембедде оқыған гүлайымды алып қашып кетіпті таласқа ап ботам тәуба де тәуба демей қалдым әпке жердің түбі оқуын да бітірген жоқ алып кетеміз деп бардық барсақ о ой әпке тамаша жер екен құдаларым алтын кісілер екен сүйін теңселіп тұр гүлнұр болса келіндігін жасап аузынан шыққан жағымсыз иістен ұялғандай жақындамайды сен сүйін не ішпейтін едің ғой қырық жыл айдап алғансың ба э ә, кешірерсіз әпке аздап аздап ұрттап қойдық кетер аяқ деді су сақтағыш деді шекара асар деді пойызға шығарып салмақ деді сайфолла жиенді көрдім Хай жерден қасиет апаның көзінің оты жарқ етті жамбылдың бекетінен бізді құдалар шығарып салып тұрған өзі келіп көрісті біреу нағашы дегенге қарасам жиенім сайфулла сен қайдан десем апамды осы жерге дейін шығарып салып келдім Ташкенге дейін апарайын деген жарыс. Құдаларға жиенімді өлтіріп қойып мақтадым бір жолы онымен жаңа ноқатқа сахаба бағына барып күрескенін көргенімді жиенімді ырғай палуан дейтінін он балуанның жауырынын жерге көтеріп ұрғанын Сыр спорт шебері екенін айтсам құдам ой құда үш күннен бері сенде таластық болып қалыпсың дейді қане қазір осы жерде кімін күреске түсесіңдер десем ешкімі шықпай қойды мен жиенімді мақтан тұтам әпке біз гүлнұр екеуміз таласқа жай разведкаға келгенбіз қызымыз сүйдім тидім дейді бопты дедік те үш күн мейман болып келатырмыз күзде той болады құдай бұйырса сіз бас құдағи болып барасыз сайфулла жиенім де барады күреске шығарамыз сайфулла жиеніңді ұстап алып кетпедің бе ләйлекке білесің ғой қашаннан бері ауылға бармай. ой әпке оны не қыласыз күресе берсін жиырма бестен екеуін қолына ұстаттым қалыңның пұлы теуіп жатқан жоқпа қалтаны содан құдалар пойызға шығармай қойды қуып жетіп аламыз деп арттарыңыздан пойыздарыңды қара волгамен қуып жеттік келініңіз екеуімізге бір купе алып қойған екен ет ас деген толып жатыр соған барамыз әпше ініңіз таластықтарша сөйлеп қалды әпке гүлнұр ақырын сасық иіс аралас үн шығарды сөйтіп қапты жаман қызы өтпей қалғандай қасиет апа мұрнын шүйірді Жүріміз әпке біздің купеге ленинабадтан ары тәжіктердің қара волғасын жалдаймыз ауылға таластан келе жатқандай болып сән салтанатпен машинамызды бейпілдетіп кіреміз әпке алтын әпкем менің сүйін терісіне сыймай күпініп тұр жүріп келе жатқанда аяқ баса алмаймын тоқтасыншы кемпір киіне бастады артынан сыдық қарап сен ақыл есті салмақты бала екенсің жаңағы менің бәлекетін алайынымның бойы аласа жастайының күресе беріп өспей қалған буранзде бірге оқиды екенсіңдер көз бола жүр садаған кетейін деді біраздан кейін пойыз бір бекетке келіп тоқтады оны мұны айтысып бірде буын шығарып бірде сұрасып жатқан кемпір мен оның ағасының ұл келіні жетелескен бойда қоштасып кемпір көпеде қалған екеуіне батасын беріп шығып кетті пойыз орыннан қозғалды келіңіз отырыңыз аға сөйлесіп барайық мен жатпаймын бәрібір жай қалжыңдадым деді қыз қайта көңілденіп әңгімені әлгі екеуі кіргенге дейінгі жерден жалғастырып екеуі пойыздың талай адам тамақ жеген карта ойнаған кітап оқыған тегі көрмегенді көрген терезе түбіндегі үстел басында бір біріне қарап отырды қыз біреу шығарып салғанда алған ба аппақ раушан гүлдерін терезенің жақтауына тигізіп босаған әйнек банкаға су құйып соған салып қойды сыдық әлі қақ маңдайында отырған қыздан қымсынып қызара бөртіп аузына сөз келмеді әңгіме айтыңыз аға ұзын жолды қысқартайық студентсіз бе иә yeah. қайда оқисыз фрунзеде ауыл шаруашылық институтында ой аға қайсы мамандық бойынша мал дәрігері үш курс Мұнаны қара мен де жамбылда ауыл шаруашылығы техникумында мал дәрігерлікте оқимын жақсы білесіз бе ол жерде кім оқыған шыңғыс айтматов қазақ пен қырғызға ортақ жазушы білемін кейін біздің институтта білім алған ол кісімен жақында кездесі өткіздік мен өлең оқыдым ойбай аға өлең де жазасыз ба қыздың қапқара көздері жарқ етіп лапылдап жанып кеткендей болды жазғансымақ болам ән де сала ба мен қырғыздың әндерін жақсы көремін айтып беріңізші айтпақшы танысып балайық, атым ботагөз сіздің есіміңіз ше сыдық әлі мен де сыдық әлі, биыл техникумды бітірген соң сіздердің институттарыңа түссем бе деймін бір жерде оқып көрісіп тұрармыз бәлкім ал мен сені күтіп аламын фрунземен таныстырамын Сық көлге өз ауылым арқытқа содан тауымызға орман аралатып сарышелекке алып барамын ойбай ағатай сүйсіндіріп жібердіңіз ғой ән салыңыз енді сыдықәлі терезеден пойыздың қазақтың қар басқан дарқан даласының апшысын қуырып келе жатқан жылдамдығымен ұштасқан көрінісіне сұқтана қарай отырып жөткірініп алып сұлу қызға арнап әуенін созды ән салып отырып ылғи қызға ұрлана қарап қояды қыздың болса жүзі бал бұл жанып өзінше бірдемеге риза болғандай жымияды ән біткенде екеуі де үндемей әуеннің ырғағына ұйып біршама отырды ой ағатай әнді керемет айтады екенсіз екеуі бірде қамыға қалып бірде шек сілелері қатып күліп қатарынан бірнеше өлең оқып қазақтың да қырғыздың да әндерін шырқап ауыл шаруашылығы оқу орнының емес әдебиет институтының студенттеріне ұқсап келеді пойыздың дөңгелектері тынбастан тарсылдап әрбір гудог уақытты да жолды да аяусыз жұтып екеуінің айырылысар минуттарын жақындата берді мен түсетін бекетке аз қалды қыз бір кезде мұңая сөйледі қағап әттең деді жігітте сапарлас болған сәттің осыншама тез өткеніне өкінгендей қашан кері қайтпақсың қаңтардың он төртінде шығамын әкемді құттықтап малдарына дәрі егіп беруің керек онда мен осы пойызбен келіп сені бекетіңнен салып атып кетемін әкеңді неге құттықтайсың әкем әйгілі шопан жаңа жылдың алдында ленин орденін алды соған орай құттықтаймын айтпақшы әкеме сыйлық алдым көрсетейін бе қыз жігіттің жауабын күтіп отырмай әлгі арбиған сөмкесінен тонды суырып алды қасқырдікі таласқа практикаға барғанбыз қырғыз шеберлері тігіпті қазақтың қасқырының терісі деп айтқан соң өтіп кете алмай өз ақшама ағайдан қарыз алып қосып сатып алдым өзің ақша да табасың ба иә бала кезден үйренгем жамбылда тұра алмай сенбі жексенбі күндері ауыл аралап шығып кетіп малдарға дәрі егеміз қалайша не істейсің ой аға шаруа шаш етектен қазақ малымен қазақ төлдей алмай жатқан малдарды операция жасап тудырып аламын да бұзауын анасына қоссам малдарды мен сондай тәрбие алғанмын аяғымды басқаннан қой артынан жүрдім біз жақтың аурайы қатал қысқа аяз адамды емес итті де өлтіреді қораларға қасқырлар тұмсық сұғады жігіт қаланың қыздары сияқты ақ етік ақ том киген аппақ қыздың былай сөйлегеніне таңғалды сөйтіп оның көбелектей нәзік келбетіне көз жүгіртіп мына сен бе деді бір шетінен сенбегендей бір шетінен кекетіп Мұна мен керзі етік фуфайке кигенімде көрген жоқсыз ғой қыз сықылықтап күле беріп өзін күрт тоқтатты да әлде көргіңіз келе ме деді көргім келеді сен біздің арқытқа келіп мал емде екеуміз екі атты мініп алып екі қоржынды дәрге толтырып алып сарышелектен ары жайлауларға шығып кетеміз содан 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 бізді көріп сұп маралдар кербездене тау басынан түсіп келеді біз оларға қоржыннан жем алып аузына тоса бергенімізде олар қолдарымызды жалап берген азыққа разы болып сенікіндей құралай көздерімен телміріп қарап тұра береді о ағатай арманым керемет дейсіз ғой қыз бір нәрсені есіне түсіргендей тоқтап қалды қане мына тонды киіп көріңіз ботагөз тонды жайып екі қолтығынан ұстап жігітке киюге ыңғайластырды біссімиллә Тоның күзге жетпесін өзім жүзге жетейін сыдықәлі тонның жеңіне қолын салып жатқанда үйренген сөзін қалай айтып қалғанын байқамай қалды содан екеуі бірге күліп жіберді қыз жігіттің үстіндегі тонның жағасын тартып қымталай бастады сол кезде одан бір керемет кереметтен де керемет ләззатты адамды балқытып жіберетін бір жұпар иіс аңқып қоя берді жігіт қызды өзіне тартудан қаймықты тартайын деді өйте алмады жарасты деді қыз алып жатқанда ағайыма кигізіп көргенмін оған онша жарасқан емес Ағайын қаншада. жігіт қызғанып кетті жасын сұрамадым әкеме жақсы болатын шығар жақсы жыла иә жазы қысы дала түзде суықта жүреді киіп бір жырғасын бөрі тоң ғой ә, ағайынның аты кім ағайым неге мұнша қызықтырып қалды жай сұрағаның ғой аты ермек фамилиясы сатар ермек сатар ма сондай не болды аты да әкесінің аты да менің нағашымдікінде екен жігіт тонды көңілсіз шешті қыз абайлап орап сөмкеге салды анау біздің ауыл одан арда әкемнің қорасы көріне бастады деді қыз толықсып сыдықәлі көпенің терезесінен көз айтқан жаққа көл жүгіртті ақ бөл шамылған дала адыр жер одан ары тау бөктері сияқты бөріктей түмпеген қырлар олардың арасындағы тар алқаптарда ауыл деп айтуға ауыз бармайтын алты жеті там шілденің суығын сіміріп жатыр аспандағы күн қысқы суыққа қалғандай бозамық тартып төңірегі шеңбер болып қуарып құрсауланып бұ дүниені қорғап тұрғандай сезіледі әлем сұрқылданып жатқанымен терезеден көрінген аққар қар етіп көзге шағылсады. мұз сірескен аңызда не бір қарайған сұлба не бір жан иесі байқалмайды жаз күз жусан басқан даланы енді қар қаптап әр әр жерде мал тісіне ілінбей қалған сексеуілдер жандақтай жеке жеке сопаяды әбден қарқын алған пойыз телефон мен электр сымының тоңған бағаналарын бір бірден артта қалдырып қысқы тайғақ даладағы рестерде тайғанамай тынымсыз ұшып барады алыс алыста нар өркеш қырғыз таулары асқақтайды тақатақ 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 шақашақ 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 гүуү гү гу гу пойыз мұнша асығады и деп ойлады сыдық әлі бұлардың бірге болған уақытын ұрлап тіпті жебедей зуылдағанына қарамайсың ба сен осындай иен далада түсесің бе жігіт қызға әрі таңырқай әрі жаны ашығандай қадала қарады иә әкем мәскеуге ар жазып жүріп осы бекетті аштырған оң жақта үлкен ауыл бар ол жаққа көлік үзілмейді сол жаққа бізге қарай кетеді ол жаққа көлік болса болады болмаса жоқ жол алыста емес тез ақ жетіп барамыз ал әкем болса мені әрбір өткен пойыздан дүрбімен қарап отырады соқпақ жолға түссем болды даяр тұрған уазигін от жетіп келеді ал мен әкемнің мойнынан құшақтап құшақтап бөрі тонын кигізіп бала кезімдегідей өзім сыйлаған тонына қымтанып отырып алам содан ұйықтап кетем қыздың жүзі бал бұл жайнайды пойыз дала бекетіне ысылдап пысылдап келіп желі шыққандай тоқтады сыдық әлі қызды қолынан ұстап абайлап түсірді ол түсе салысымен бекеттегі кісілерге жағалата көз жүгіртті таныстары көрінбесе керек жігіттен көзін алмай албыраған жүзімен өзінен бетер қызарған жігітке қарап аман кел. төртіне шейін сөйтті де сымбатты қыз маржан тістерін көрсете жымиып жігіттің көздеріне біраз қадалып тұрды да тағы бір қимыл жасайын деді ме бірақ оған батпай содан соң ары бұрылып кете берді жігіт ең ақырғы вагонға ырғып шыққаны сол екен пойыз орнынан қозғала бастады содан ол жұлқына ұмтылып артқы есік терезеге ұшып жетті бекеттегі бірен сараң адам кетіп жалғыз сұлба қалыпты Ақар басқан ақ бекет аппақ тон құндыз бөрік ақ етікті, ақ дидарлы аппақ қыз қаққан қазықтай қалшиып тұр сыдық әл өмір бойы іздеп жүрген адамын жоғалтқандай пойыздың артқы терезелерін тырналап аймалап ішіндегі мұңы шығарып басып кете берді ботагөз болса пойыздың рельстерін кесіп өтіп барама, әлде кір сасық шпалдардың үш төртеуін бір аттап әлгі өзі түсіп қалған пойызды қуып бара ма түсіне қоймады бара бара қыздың сұлбасы кішірейе беріп содан мүлдем ғайып болып кетті біраздан кейін жыландай деген пойыздан аққардағы ақпекетте, бекетте ондағы аппақ қыз да жола алыстады сыдықәлінің бүкіл өмірі аққардағы ақ бекет болып тоқтап қалғандай терезеден ұзап кеткен жақтан көзін алмай тұра берді тұра берді арқыттан ата анасының туған туыстарының достарының жанынан сыдық әлі келген сайын қимастықпен кеткісі келмейтін еді оқуына үнемі бір жұма кешігіп баратын. Бұл жолы келуінен кетуі тез сөйлеп отырып үндемей мелшиіп немесе бірдемеге жымиып қалатынды шығарған ұлының соншалықты өзгере түскеніне анасы таңғалса әкесі ішінен қобалжиын үш күннен кейін ақ жалал абадқа барып пойызға алдын ала билет алып қойды болғанда да сегізінші вагонның төртінші купесінің төрт орынын түгел өзі сатып алды содан бір уақыт өтсейші өзге арна өлеңдер жазып қазақша әуенді әндерді жаттап оларды ыңылдап айтып жүріп таңды зорға атырып күнді зорға батырды белгіленген күн келіп жалал поездға отырғанда одан бетер уақыт өтпей қиналды анасы салып берген жаңғақ пісте бадам қақталған алша киік қуырдақ сарышелектің балы тандырнан көпенің баяғы үстелінде самсап тұр жейін дейді тамағынан ештеме өтпейді одан қалса ботагөз үйдің дәмдерінен ауыз тисін ары қарай оқуына алып кетсін деген ниет қой Аққар қар басқан ақбекет вагонның есік жақтағы терезесінен бозарып көмескіленіп көрініп отырып бара бара айқындала түсті пойыз тоқтар тоқтамастан ақ әлі алқын жоқын жерге секіріп түсті жоқ күткен адамы жоқ аңсаған адамы көрінбейді үш төрт адам пойыздан түсті үш төрт адам пойызға мінді вагондарын сүйреген ауыр эшалон жүріп кетті не болды ботагөз неге шықпады сыдық әлінің жүрегі тілініп ұнжырғасы түсіп не қыларын білмей бәлкім басқа вагонға отырып басқа вагондардан өтіп оның жанына жарқ етіп күліп жайнап келіп қалар бәлкім пойызға кешігіп қалып әкесі көлікпен қуып жетіп кейінгі бекеттен салып жіберер деді өз өзіне кейінгі одан кейінгі бекеттерде артты артта қалды бір жұма сыдықәлі үшін ауыр болды еш нәрсеге көңілі болмай институт пен жатақхана ортасында жансыз бір дене сияқты салбырап жүрді де қойды оқыған жерінде де жатқан жерінде де пойыздың дауысы естілген сайын сол үн түн ұйқысын бұзып жүрегін жаншып өтетін жұма күні мәскеу пойызына отырды да жол серіктерге жол ақысын төлеп өзі көздеген бекетке таң ата жетіп барды пойыздан түсіп қалғанда иен даладағы ақ қар басқан ақ бекет алай дүрей аласұрған қарлы боранмен тосып алды алаңдаулы күйінен бе әйтеуір ботагөз көрсеткен адырлар арасындағы ауылдың да бар жоғы білінбейді бұл дүниенің қарғысы тиген мынау қарлы жерге неге келгенін кім үшін келгенде түсінбейді бекеттің ішіне кіргенде билет сатушы кассир әйелден бөлек жаны есі көрінбеді ол сыдықәліге жер астынан шыға келгендей аңтарыла қарап тұрды да сен кімсің қайдан келдің деді үрейлене ана ауыл жақта ботагөз деген курстасым бар еді оқуға келмей жатыр жігіт қолын тау жаққа сілтеп өтірік айта салды ой ол жаққа бара алмайсың бұл боран бір басталды ма үш төрт күнсіз басылмайды а сіз ботагөзді танисыз ба танымаймын бұл қарғыс атқыр жерде қыс тұрмайды онды біткен соң алматыға жамбылға шымкентке оқимын деп кеткен бойда сол жақта бір еркектің етегін ұстап кете береді бес алты жылда бір мәрте төркіндеп келетте, содан мүлдем жоғалады сенің іздеген түйі көзінде біреумен кетіп қалғанда сыдық әлінің жыны келіп не қыларын білмей тұрып қалды әсіресе бода көзді түйе көз дегені жанына батып ақ кеткен еді. оның мұна тұрсы шаһар саябағындағы мүсіндерден алмай қалғандай Бұлай қой деді кассир әйел сарт еткізіп жинап алған көзәйнегін қайта ашып екі жүз қадамдай былайырақ қара жолға шықсаң аялдама бар жарты сағаттан соң ташкенттен жамбылға баратын автобус өтеді сонымен кетебер. кете бер амалы таусылған ол кассир әйел айтқанда кете берді өртеніп жатқан жүрегінің жалыны су сепкендей үшіп, жексенбі күні жатақханасына жетіп сұлық түсіп екі тәулік бойы жатты да қойды сыдық әлі үшін неге екені белгісіз әйтеуір ботагөз жамбылға оқуына келіп қалғандай екеуі бір нәрсе болып табыспай қалғандай бола берді орнынан ырғып тұрды да теміржол вокзалына барғысы келмей автовокзалға келді де жамбылдың автобусына барса билет жоқ екен шопырдың ортаға тақтай қойып берем дегеніне көніп үмір түскенде жолға шықты зооветеринарлар оқитын ғимараттың алдына келгеннен ақ көздері алақтап таныс бейнені іздей бастады көрінбеді ботагөздің фамилиясын да сұрап алмапты бір кезде ботагөз айтқан оқытушысын есіне түсірді оның аты да фамилиясы да нағашысынікіне ұқсас емес пе еді соны іздеп тапты ермек саттар ұзын бойлы сымбатты келген қапқара қара шашын әрлеп тараған жігіт екен кафедрасында көңілсіз отыр ағай мен фрунзеден келдім ауыл шаруашылық институтында оқимын Қо ош жақсы қонақ екенсің отыр деді ермек ағай әлі тартынып диванның шетінен орын алды сөзді неден бастарын білмей үн қатты сіздің атыңыз менің нағашымның атына ұқсайды екен қазақ пен қырғызда есімдер ұқсай береді ғой жоқ әкелерінің аттары да ұқсап кетеді екен нағашым ермек саттаров орманшы бұл жағы қызық болды ғой менің әкемде орманшы кегенде тұрады достарының көбі сіздердің қарқарадағы малшы қырғыздар екеуі одан ары әңгімені жалғастыра алмай бір заман үндемей қалды ақыры сыдықәліден әрең сөз шықты ағай кешірерсіз сіздің ботагөз деген студентіңіз бар ма мұны естіген ермек орнынан атып тұрды терезеге қар жапалақтап жауып жатқан даладан көзін алмай тесіле қалды сен оны қайдан білесің ағай алақанымен шоқыстап алғандай шошып кетті пойызда бірге барғанбыз сол кезде ме сол кездеңіз қай уақыт жаңа жылдың алдында ма иә ермек ләммим демей сілейіп қалды да ең ақырғы көрген өзің екенсің ғой деп ауыр күрсінді түсінбедім не болды ермек тілін жұтып алғандай сөйлей алмай тұр. бір нәрсе болды ма сыдықәлі демі қысылып қолындағы дауысы шырқырып шықты отыр деді ермек біз де дәл сендей есеңгіреп қалдық студенттер каникулда еді тапқанымызша жамбылға жинап ботагөздің аулына тарттық жеткенше сенбедік барғанмен де шырайлы жүзін көрсек қой әттең топырақ салдық жыладық кафедрада екеуі ғана қалды басқалары шығып кетті ермек сөйлеп жатып көзіне жасалды. қайғырып күйініп топырақ салуға барғанда адамдардың болжамдап айтқанын басын жерден алмай тірі өлік болып отырған сыдық әліге қайта әңгімелеп берді пойыздан түсіп қалғанда бұлардың ауылына кететін ешкін табылмаған жамасы. әкесі бармақшы екен сол күні төлдеу басталып төрт бес қойды төлдеткенше суыққа тоңған ба әлде балалық қылған ба әйтеуір ботагөз ауылға қарай жаяулатып кетіпті менің болжамым бойынша сенімен пойызда келгенде қасқыр тонды көрсетті ме иә көрсеткен киіп те көргем сол тон ол тонға не болыпты қасқырлар ауыз салыпты сол тонды практикада жүргенде әкеме аламын деп маған көрсеткен қазақстанның бөрілері екен деп маған қуанышын жасыра алмай сүйінген әкеме сыйлық болады деп ермек үзік үзік сөйлеп көз жасын тие алмады сол кезде алма десем алмас па қарыз ақша бермей қойсам ала алмас па еді ботагөздің өліміне мен де кінәлімін әкесі асығып сүгіп жолға шығады ұлыған қасқырлардың дауысын естіп бір жамандық болғанын сезіп көлігінен мылтығын алып түскелген жаққа ата береді ата береді барса сөзбен жеткізу қиын сыдық ботагөздің аяғы бір жерде қолы бір жерде ал тонды болса бір дүң жерге тікейтіп шоңқайып отырған қасқырдай қылып қойған екен сыдық әлі орнынан атып тұрды есіктің тұтқасына қолы жабысқанын дәлізде жүрген студенттерді ары бері түртіп баспалдақтың төрт бесеуін бірден аттап жатқанын сезген жоқ сыртқа шықтыкөктен ақ ұлпа қар ұшқындары бірін бірі қуаласып жер бетін аппақ дүниеге айналдырады аққардағы ақ бекет ондағы ақ тон құндыз бөрік киген көздің сұлбасы жанарында мәңгі сақталып қалды 2019 жыл қараша Сақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық